Сәлем, бұл Зере. Өздеріңізбен оның авторы, әр жүргізушісі Мәншүк Асаутай. Қымбатты тыңдарман, өздеріңізді әдеттегідей әйелдердің проблемасы, құқығы мен өмір жайлы сөз ететін подкастымыздың кезекті эпизодын тыңдауға шақырам. Ақпан айынан бастап, Алматыда апта сайын бір адамдық бекеттер өтіп жатыр. Бекетке шыққандар әйелдер құқығы мен олардың қауіпсіздігіне байланысты марш болсын деген талап қойып келеді. Айта кетейік, елдегі әйелдер құқығымен айналысатын бірнеше ұйым жыл сайын 8 наурызда Алматыда шеру, яғни марш ұйымдастыруды сұрап келеді. 2021 жылы алғаш рет рұқсат берген билік, одан бері түрлі себеппен рұқсат бермей келеді. Биыл міне 3 жыл қатарынан шеруге рұқсат ала алмаған феминистер әкімдік жауабын даулап сотқа да берді, митинг үшін митингте ұйымдастырды, жалғыз адамдық пикетке де шығып келеді. Әзірге нәтиже жоқ. Мой одиночный пикет сегодня – это символ нашей непоколебимой воли к справедливости и равенству. Женщины Казахстана всегда были и будут в авангарде борьбы за свои права и за свое достоинство. Вместе мы можем добиться справедливости и того, чтобы каждый человек оценивался по своим качествам, независимо от гендера. Поэтому поддерживайте нас, поддерживайте феминизм. И Солушин Досаев, Дестерда Бузбай, Маршка Роксат Бер. Әйелдің құқығы ол тапталып жататын нәрсе емес. Қазақстанда күнде 1000 әйел өліп жатыр. Өздерінің күйеуінен, ағасының қолынан, інісінің қолынан. Оған патриархалды қоғам әлі күнге дейін ешқандай жауап айтып жатқан жоқ. Әлі күнге дейін біз өзімізді қауіпсіз сезінбейміз. Бізде әлі күнге дейін мысалы харасмент туралы заң жоқ. Әр келген адам келіп біздің денемізге тиісуге құқылы. Оған бізге мемлекет қорғамайды. Сондықтан ең болмаса 365 күннің бір күнінде шығып өзіміздің құқықтарымыз туралы айтқымыз келген. Бүгінгі эпизодқа өткен сенбіде жалғыз адамдық бекетке шыққан алматылық Ақторғын Ақкенже баласын шақырып отырмын. Сәлем, Ақторғын, қош келдің. Қош келдің. Шақырғандарыңызға рахмет. Сонымен сен Ақпанның 10-ында рұқсат етілген жалғыз адамдық пикетке шықтың. Рұқсатты бірден алдың ба? Мен 7-сі күніне бергем және 10-ы күніне бергем. 7-сі күніне рұқсат алмадым, себебі 5 күн бұрын хабарламадыңыз деп маған рұқсат бермеді, ал 10-ы күнін рұқсатын берді. Әкімшіліктің жаңағы өкілі маған хабарласып солай айтты. Мынау пикетке шығудағы мақсат не еді? Маршты болдырмау. Қылмыс деп жазылған плакатпен мен шықтым. Марштың болуын қалаймын. Марштың және митингтің болғанын қалаймын. Себебі 8 наурызда тарихи солай қалыптасқан әйелдер өздерінің құқықтарын талап етіп, 100 жыл бұрын дауыс беруге, ажырасуға, жұмыс істеуге өз құқықтарын талап етіп, үлкен күреспен өздеріне қайтарды. Біз әлі теңдікке жетпедік. Сондықтан да бұл жалғаса беру керек. Гендерлік теңдікке жеткенше жалғастыра береміз күресімізді. Мынау оқырманға түсінікті болсын, өзің жайлы айтып берші. Жасың қаншада, немен айналысасың, жалпы бұл теңдік мәселесі өзіңе қалай қатысы бар? Менің жасым 26-да. Мен қазір феминита ұйымында жұмыс істеймін. Онда қазақ тілінде мәтіндер жазам, осы тақырыптарға байланысты, әйел құқығы тақырыбына байланысты. Қазіргі жұмысым осы. Ал мен осы пикетке шығудағы себебім, әрине ол мен дейтін басқа әйелдерді құтқару үшін шығам деп айтпаймын да, мен өзім үшін шықтым. Себебі осы Қазақстанда мен кешке кетіп бара жатқан кезде, мысалы бір жерден қайтып бара жатқан кезде, автобуста отырған кезде, жалпы бүкіл жерде өзімді қауіпсіздікте сезінбеймін. Неге мен қауіпсіздікте сезіне алмаймын? Біз кезінде адамзат болып келістік. Мемлекеттің қолына қауіпсіздікті қамтамасыз етуді беріп қойдық. Ал қазір ол қауіпсіздікті қамтамасыз ете алмай отыр әйелдер үшін. Статистиканы білеміз. Жылына 400 әйел өз жақындарынан қайтыс болады. Мен солай көшеде кетіп бара жатып, біреудің қолынан қаза тапқым келмейді, не зардабы тегенін қаламаймын. Зардабы теген күннің өзінде де полиция бөлімшесіне барып, менің арзымды қабылдайтынына сенімді болғым келеді. Біз ондай кейстерді де білеміз. Полиция бөлімшесіне барып, әділеттілікті талап етіп тұрған кезде қабылдамай қойған кейстерді де білеміз. Маған барлығы, оның барлығы өзімді жайлы сезінуге, басқа да шаруалармен айналысуға, өзімнің бір арман-мақсаттарыммен айналысуға мүмкіндік бермей тұр. Маған бұл зат ыңғайсыз, мен сол үшін осындай бір адамдық, жалғыз адамдық пикетке шығам. 8 наурыз күні басқа әпке құрбыларыммен ынтымақтасып, өздеріміздің құқықтарымыз бен жалпы талаптарымызды айтуға шыққым келеді. Себебі ол менің мерекем. Өзімнің құқығымды айтып, құқығымды таптатпаған күн. Сондай 8 наурыз деген. Сол үшін. Жалпы енді мынау қоғамда ер азаматтар әйелдердің өз құқығы жайлы
айтып жатқанын, өздерінің қауіпсіз сезінбейтіндігін айтып жатқанын, өздерін алып қашатындықтарын, сосын зорлық-зомбылық көретіндерін айтқанда сенімсіздікпен қарайтын сияқты, да? Жалпы сенің пікіріңше, жалпы Қазақстанда қыздарға қандай қауіп бар? Жиі кездесетін. Біріншіден жас қыздарға келетін харассмент оқу орындарында, мектептерде, жұмыс орнында. Содан кейін ағам, әкем ұрды соқты деген нәрсе, ақшалай түрде бір манипуляциялар, өздерін жаңағы тәуелді қылып қою жаңағы ақшалай түрде. Содан кейін біз феминита ЛБК әйелдердің, яғни лесбиян, бисексуал, квир әйелдердің және транс әйелдердің құқығын қорғайтын ұйым болып табыламыз. Сондықтан тағы үстіне бөлек дискриминация бар. Сенің сексуал бағдарың үшінде саған бір түрлі қарау мүмкін, жұмыстан шығарып жіберу мүмкін, оқу орнынан шығарып жіберу мүмкін. Өміріңе вообще кедергі келтіретін нәрселер жасалады. Ол да бар. Неге қоғам ЛГБТ өкілдерін бір қауіп санайды? Неге олардан қорқады? Меніңше, жалпы үкімет, биліктегілер бір сондай бейнені қалыптастырғысы келеді да, қоғам екке бөлініп тұр. Менің жақта либералдар, барлығын қалайтын, ЛГБТ-сы бар, бәрі бар. Сондай қоғам, содан кейін мына жақта бір дәстүрлі қоғам дейікші. Алып қашқысы келетін, келін мен жаңа ененің проблемасын айта беретін бір сондай қоғам. И олар бір-бірімен сөз келістіре алмайды деп көрсеткісі келеді. Бірақ менің ойымша, осы Қазақстан қоғамында 80% адамның бізбен шаруасы жоқ. Біз өзіміздің жаңағы айтып жүрген нәрселерімізді айтып жүрміз, оны заңды түрде адвокациямен шешіп жүрміз, иә? Біз ешкімге бар пропаганда деген сөзді өзім қолданғым келмейді, ешкімге жасап атқан жоқпыз. Оны жалпы адамдар білет, бірақ осындай бір антидискриминационный бір қозғалыс бар. Тек солардың біз ашуына тиеміз, олар солай қоғамда жаңа көрсеткісі келеді. Дәл бүгін мен анти-ЛГБТ болған акциядан келіп отырмын. Бұл және билікпен барлығы бірлесіп жасалған нәрсе. Оларда рұқсат жоқ. Біз митинг өткізу үшін бірнеше рет рұқсат сұрап, заңға сәйкес рұқсат сұрап шығамыз. Ол рұқсатты бермей қалуы мүмкін. Бірақ бұл кісілер ешқандай да дайындалмаған. Мен кеше 10 күні пикет өткізді деп, анау 90-ға арналған ескерткіштің алдында мені пикет өткізді деп, сол жерді тазартпақшы болыпты. Орынды ма? Иә, орынды. Жаңа адыраспен түтетіп, аластап, Құран оқытты. Барлығымыз сол перформансты көрдік. Қашан? Бүгін. Жаңа ғана. Иә, жаңа ғана. Оны ұйымдастырған кім бе? Алматы қаласының общественный советі. Жоқ, стоп. Сонда қоғамдық кеңеске кірген ол іште кімдер бар екен? Менің білуімше Еркін Рақышев деген кісі бар. Сол депутат, мәслихат депутаты. Бірақ басқаларын мен танымадым, бірақ сол жаңа қоғамдық кеңесте отыратын кісілер. Қанша адам болды? Менің көруімше 50 шақты адам болды. Өзіңді шақырды ма? Мен шақырған жоқ. Бізге сондай ақпарат келіп түсті. Біз жай архивке сақтап қою үшін, не болып жатқанын көру үшін, мониторинг жасау үшін бардық солда. Және тікелей эфир жүргіздік. Феминит арнасында барлығын көрсеңіздер болады. Сені көрді ма, таныды ма, сөйлесіп көрді ма? Басында таныған жоқ. Мен сөйлескім келді оларға. Келіп жаңағы сәлеметсіздер ме, мына жерде не болып жатыр, митинг па бұл, рұқсат бар ма деген сияқты сұрақтар қойған кезде маған олар қашқақтап ешқандай да жауап берген жоқ. Сосын ішіндегі біреуі танып қалды. Ей, мынау, ештеңе айта алмай жүр, қорқып тұрды солай. Сөйтіп таныды, сосын бізге прям агрессиямен ана жерден жаңағы шығар жібергісі келді. Мынау қанды жер дейді, сендер мына жерге тұруға болмайды. Кетіне жерден деді. Тыңдарманға еске салайын, бұл жер Алматы қаласының алаңының маңында орналасқан 90 құрбандарына арнап орнатылған ескерткіш болатын. Монумент. Тәуелсіздік таңы деп аталады. Иә, сол монументтің алдында 10 күні өзің жалғыз адамдық пикет өткізді. Сол монументті таңдап алуға не себеп болды? Ол жерде әйелдің бейнесі бейнеленген, қаланың ішінде байқайтын шығарсыз, әйелдерге вообще арналған ескерткіш, көше, тарихи жерлер өте аз. Тек қана Мәншүк Мәметова мен Алияға арналған бір ескерткіш бар, өте белгілі. Сосын мына жер бар. Мен осы жерді таңдадым. Мен жалпы өзімнің жоспарымда әр апта сайын жалғыз адамдық пикетке шығып тұру, әр түрлі жерде шығып тұрам деп ойлаған. Және таңдауыма осы себеп болды. Әйелдің бейнесі бейнеленіп тұрғандықтан. Енді бүгінгі акциядан кейін қандай сезімдесің, қандай көңіл күйдесің? Мен қайтадан сол жерге барып тұрамын. Пикетке шығамын, әйелдердің құқығы үшін күресімді жалғастыра беремін деген ойдамын. Сонда қоғамдық кеңес өкілдері сенің
феминита мүшесі болғаны үшін, ЛГБТ қауымдастығының адамдарының құқығын талап еткенің үшін, сол жерде тұруға лайықты емес екеніңді айтты. Мен тіпті қазақ емес екенмін. Бізге көп келетін жаңа пікірлердің бірі, не істеп жүрсің мұнда, анау кетсе басқа жерге, сол жерде тыныш өміріңді сүре бер жаңа, Европаны айтады, Европаға кет дейді. Бірақ... Адраспанның есіне іске өскен, ауылда өскен, прям қазақтың әжесінің баласымын өзім атым айтып тұр ғой, қазақша сөйлегенде олардың бір андай ашуларын келтіретін сияқты ана жерде мен барып қазақша сөйлесіп, тым жақсы қылып айтып тұрғаным, не істеп жүрсіздер мына жерде деп сөйлескім келгеннің өзі оларды қорқытады. Билік бізде қорқады, мынандай жаңа қоғамдық кеңестің адамдары қорқады, мен түсінбеймін неден қорқатынын. Сосын осы жақында ойланып отырып, мүмкін еркіндігімнен қорқатын шығар. Билікте біздің еркіндігімізден қорқады. Жалпы халықтың еркіндігінен қорқады. Бәрлігін тек шекарада ұстап тұру керек те, өздеріне ыңғайлы. Бүгін мысалы ЛГБТ-ның құқығын сұрап талап етіп тұр. Ертең не сұрайды? Ертең мүмкін маған ұрлама деп айтатын шығар деп қорқады. Ал біз демократияға жету үшін бәрлігін цензурасыз, вообще ашық айтуды талап етуіміз керек деп ойлаймын. Жалпы қазақ деген сөз вообще еркін дегенді білдіреді ғой. Сол мен өзімнің еркіндігімді жоғалтқым келмейді. Мына еркектердің кесірінен билікте отырған. Дауысыңнан сенің ішкі көңіл күйің байқалып тұрды. Әлі бойыңнан ана бір агрессияны көріп келдім ғой. Олар қол жұмсауға өздерін ұстап тұрған көрініп тұрды. Мен денеме прям қолдарын тигізіп итеріп отырды. Жай сөзбен емес. Сөзіме ан жерде тұрып айтып отырмын да, зорлық-зомбылыққа жол жоқ. Заң бар мына жерде, сіз басқа адамға тиісуге ешқандай құқыңыз жоқ. Мен осы Қазақстанның азаматы ретінде осы жерде тұруға толықтай құқығым бар. Сіз мені қуып жібере алмайсыз. Деген сияқты айтылып жатқан затқа олардың ешқандай жаңа мән бермейді, өздерінің тек ашуларына бой алдырып, мына жерде прям басқа адам келіп, жаңа сабыр-сабыр демесе, ана тоқтайтын түрі жоқ ана кісінің мысалы. Үлкен адамдар. Иә, үлкен адамдар бәрі. Көбісі ер адамдар. Сонда олар ол жерде адраспанмен ана жерді тазылады. Құран оқытты. Бәрі қол ұстасып бір жаңағы үлкен бір шеңбер жасап тұрды сол жерде. Сондай бір ритуал болды. Мен айтам сосын мына жерде енді қой сойып қалды. Қан шығару қалды тек қана. Басқа не істейсіңдер енді? Келесі жол шығуға қорықпайсың ба? Жоқ, қорықпаймын. Не істей алатын? Жалпы енді феминистер ұлттық құндылықтарға, қазақ дәстүрлеріне қарсы деген пікір мынау қоғамда жиі айтылады. Оны өзің де естіп жүрген шығарсың. Осы пікірдің қаншалықты негізі бар, қалай ойлайсың? Біз бүкіл жаңағы қазақтар кезінде істеп кетті деген нәрселердің барлығына жаңа осы сәт келі осылай жүре беру керек біз деп қармауымыз керек. Қазір ойлануымыз керек. Біз қандай қоғамда өмір сүріп жатырық, мынау маған ыңғайлы ма, ыңғайлы емес па деген сияқты. Жаңағы дәстүрлер дегенде көбінесе жаңа келін дегенді айтады, алып қашуды айтады. Бірақ қазір 21-ші ғасыр ғой, заң бар міне, сен дейтін еркін адамсың ғой, барып адам құсап үйленуге болады. Әй, менімен бірге боласың ба? Болмайсың ба деп сұрауыңа барлық жағдай жасалып тұр. Неге сен алып қашасың? Жай ғана кезінде қазақтар солай істеді, сондай бізде дәстүр болған, мен соны сақтаймын деген жай ғана сен өзіңнің бір жеке мақсатың ба? Басқа адамның да қалауын кішкене құрметтеу керек шығар қоғамда өмір сүріп жатқаннан кейін. Жалпы барлық дәстүрлерге солай қарау керек деп ойлаймын. Салт дәстүрлердің барлығы солай құрылған емес пе? Былай алып қарайтын болсақ, кезінде өміріңді жеңілдеткен нәрселер сосын солай жасап келді. Ал қазір солай жасауға тұрады ма, мынау тұрмайды ма деген сияқты ойлар болу керек. Қазір депутаттар мынау әйелдер құқығын қорғауға бағытталған заң жобасын қарап жатыр. Онда тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың жазасы бір шама ауырлаған. Мәселен, денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтірген үшін 3 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Ал орташа зиян келтірген үшін 2 жылға сотталып кетуге болады. Бұрын бұл жаза жеңілірек болатын. Құжат авторларының сөзінше, былтыр 2023 жылы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты 2,5 мыңға жуық қылмыс тіркелген, 69 әйел мен 7 бала көз жұмған екен. Бір қарағанда көп үміт арттыратын құжат болғанымен, ондағы харасмент пен сталкинг туралы алғашында болған баптар жұмыс тобынан қолдау таппай түсіп қалған екен. Дегенмен, мен сөйлескен бірнеше қыздар харасменттің де сталкингтің де барын, оның зорлық пен ұрып соғудан еш айырмасы жоғын дәл солар секілді қауіпті екенін айтады. Сен не дер едің бұған қатысты? Біз қазір андай технологиялық заманда өмір сүріп отырмыз ғой, адамның қай жерде отырғанын, қай жерде жүргенін оп-оңай біліп алуға болады да. Және соны көпшілік ер адам бәрі демекші, анау қызды аңдып, артынан қоймай, бәрін жаңағы андай
осы қызды алмасам болмайды деген бір андай бір жануарлық бір инстинкттер оянады ғой әйтеуір. Сондайды істеу үшін өздеріне просто жақсы қолданады деп ойлаймын. Егер бұл заң жобасына ілігетін болса, көп адамды бұл зат тоқтататын еді. Егер бұған кәдімгі жаза қолданатын болса. Кішкене жан адам осыны істейін деп атқан адам ойланады. Маған жаза бар, қой, тыныш жүрейін мен. Мына адаммен кәдімгі көпшілік бар жерде сөйлесіп көрейін бірінші деген сияқты. Мынау вообще маған керек па? Мен осындай жазалау үшін мына қыз керек па маған деген сияқты бір кішкене ойлар тудырады деп ойлаймын. Жақсы көмектесетін еді егер болса. Алып тастағаны әрине өкінішті. Бірақ біз бұны жаңағы талап етуді жалғастыра береміз. Жалпы маршқа келсек. 8-ші наурызда марш өткізу неге маңызды? 8-ші наурыз, тарихи күн. 100 жыл бұрын, 1918 жылы, қазақ әйелдері алып қашу мен әменгерлікке қарсы өздерінің отырыстарын өткізген кезінде. Өздерінің құқықтарын талап етіп, біз дейтін ешқандай да зат емес, біз тартып алып кететін, мен қалауымсыз бер жіберетін деген сияқты қарсы шықты. Біз мінекей 100 жылдан кейін дәл сондай затты сұрап отырмыз. Мен сенің затың емеспін, мені ұр жібере алатын, мен сенімен болғым келмесе жаңағы өлтіре салатын, мен сенің ешқандай да жеке меншігің емеспін, мен бөлек адаммын деген нәрсені айту үшін бізге марш керек. Қоғамды үйрету керек. Бұл дейтін және саяси да бір мәні бар зат қой. Жалпы қоғам үйрену керек. Егер сенде бір қалау мен талап болса, мемлекетке жаңағы айтқым келетін, сен осылай, заңды түрде осылай айта аласың, митингке шыға аласың, өзіңе не керек екенін осылай айта аласың. Мен ешқандай да жаңа қарсы емеспін. Анти-ЛГБТ сияқты акция өткіземін десең де, пожалуйста, заңды түрде әкімдіктен рұқсат ал да шық. Біз сол үшін, жаңа демократия үшін, сол үшін күресіп отырмыз ғой. Әркім өзінің ойы мен қалауын айта алу үшін еркін түрде. Бәрлігі бірақ заңның шекарасында болу керек. Заң бәріне бірдей болу керек. Иә. Егер жалғыз адамдық пикет үшін әкімдіктен рұқсат керек болса, бірнеше адамдық тазалау акциясы үшін де рұқсат қажет. Мынау шеруге шыққандағы мақсат. Жалпы бұл әйелдердің проблемасын шешуге қаншалықты көмектеседі? Біз өзіміздің бар екенімізді көрсетеміз. Тек қана мен емес, тек қана Жанар Секербаева емес, тек қана Айгерім Құсайынқызы емес, басқа да қыздар бар, әйелдер бар, транс әйелдер бар. Олардың да ойы, қалауы осы нәрсе екенін көрсетеміз. Біз ынтымақтасамыз, өзіміздің ішіміздегі сезіп жүрген қорқыныштарымызбен сол жерде бөлісіп, тым жақсы түрде, здорово деп айтады ғой орысша. Здорово түрде шығарамыз сол жерде шеруде. Өзіміздің жаңа қалауымызды айтып, бүкіл қалаға, қоғамға, мүмкін өздерін жаңа бізден алыс ұстайды. Біз бармыз деп айтудың жақсы жолы. Сол үшін керек. Одан кейін нәтиже болуы мүмкін ба? Мысалы, әйел құқығына қатысты жағдайдың өзгеруіне осындай марштар әсер етуі мүмкін ба? Әрине әсер етеді. Мысалы, 2021 жылғы марш болмаса, қазір біз осылай қоғам болып, кешегі жаңа салтанаттың өлімінен кейін бүкіл қоғам болып дүрліккен жоқ па? 10 жыл бұрын осылай дүрлігетін, мысалы, біз елестете алатын бедік. Егер осындай марштар болмаса, фембикелер болмаса, өмір айта беретін әйелдер құқығы деп жүгіріп жүрмесе, осылай бүкіл қоғам болып дүрлігетін біз елестете алмайтын едік. Әрине, осылай көрініп тұру керек. Біздің бар екенімізді айтып тұру керек. Біз өзіміздің бар екенімізді жаңа мемлекетте биліктің басында отырғандарға көрсетуіміз керек. Сол үшін маңызды. Сол 2021-дегі шеруден кейін әкімдік қоғамда наразы топтар пайда болды. Жаңа құқық бұзушылыққа, қоғамдық тәртіпті бұзуға ұласып кетпес үшін біз сіздерге ендігі маршты ұйымдастыруға рұқсат бермейміз деп өзінің уәжін айтты. Бұған қатысты не дерің? Жаңа әкімшілікте отырған адамдар өздерінің жұмысын білмейді деген сөз. Қазір қандай адам отырғанын осы жауап бойынша көруге болады. Себебі қауіпсіздікті қамтамасыз ету керек. Негізі әкімдік полиция қызметкерлері сол үшін біз рұқсат сұраймыз. Неге мен мысалы рұқсат сұраймын да? Сол үшін рұқсат сұраймын, себебі қауіпсіздікпен қамтамасыз ету керек. Оған жаңа уақыты бар ма оған? Сол үшін біз жаңағы бір-бірімізбен жаңа келісіп, қай күнде іс-шара жоқ деген сияқты заттарды келісіп, сол үшін рұқсат сұрап отырмыз. Бұл айтып отқан жауап өздерінің жұмысын білмейді деген сөз, профессионал емес деген сөз. Бірақ енді қоғамда наразылық бары рас қой. Бар, иә. Жаңа өзің ғана барып келген акцияны егер мысалға алсақ. Феминизм анау айтқандай қауіпті, қорқынышты дүние ме? Жоқ. Маған ең осы өмірімдегі еркіндік сыйлаған дүние деп айтар едім. Әркім өзі мысалы шынымен ұғынып, тұшынып, егер соны түсінетін болса ше, ойланып қарайтын болса, еркіндік сыйлайтын нәрсе, сен басқалардың мысалы істе деген істеуге міндетті емес екеніңді түсінесің. Маған өмір бойы мысалы күйге шық деген сияқты нәрсе айтып келді.
А мен ол затты қаламайды екен. Өзіңнің жаңа еркіндігін сезесің. Сол үшін бізден қорқады деп ойлаймын осы ер адамдар. Өздерінде ондай жоқ та. Мүмкін ол үйленгісі келмейтін шығар, жаңағы бала болғысы келмейтін шығар. Анау жаса деген жұмысында жаңа әкімдікте отырып, сен осындай керемет бір статусы бар жұмыста жаса деп жаңа әкешесін айтып отқан нәрсесіне қарсы бола алмайтын шығар. Сол үшін бізге ашулы сияқты. Себебі біз осындай еркіміз. Жалпы еркіндіктен қорқады. Иә. Мынау жалпы әйелдерді ұрып-соғу, зорлық-зомбылық туралы жаңалық. Қазағы ең көп орналасқан оңтүстік аймақтарда көп болады. Мұның себебі неде, қалай ойлайсың? Зорлық-зомбылық оңтүстікте көп болады дейсіз бе? Мен өйтіп ойламаймын. Бүкіл Қазақстан бойынша бізді бөліксі келеді, жаңа қалалық, ауылдық, оңтүстік, солтүстік, солтүстіктегілер жаңа орыс тілді, сондықтан мүмкін олар көбірек түсінеді деген сияқты. Ондай емес, бүкіл жерде зорлық-зомбылық бірдей. Статистикадан оны көруге болады. Мен қазір нақты айта алмай отырмын да, бірақ бар ондай статистика. Сондықтан өйтіп қоғамды екі полюске бөле бергенді мен өзім жаңа ұнатпаймын. Зорлық-зомбылық деген проблема бәрімізге жаңа ортақ проблема. Мен бұл жерде әдетте дәстүрлі ортада көп нәрсені, көп заңсыздықты, адам құқығын бұзу, шектеуді дәстүрмен жауып тастайтын меңзеген түрім ғой. Әдетте сондай ортада әйел адам өз құқығын қорғай алмайтын сияқты меніңше. Мұндай әйелдерге ол өмір ұнауы да мүмкін ғой. Жаңағы дәстүр деп айта берген кезде ол құлағына сіңіп, оған келсе кетуі мүмкін. Мен ондайды да құрметтеймін. Ол зат просто дәстүр деген зат, мысалы батыста да бар. Бірақ батысты мысалы біз білеміз өздерінің құқықтарын талап еткен кезде қалай шығатындарын. Ер адамдары болсын, әйелдері болсын, көріп жүрміз де көтерілістерін. Өздерінің жұмысы үшін, бір әлеуметтік жағдайын жақсару үшін. Ол меніңше қоғамды екі полюске бөлудің бір түрі ғой. Жаңа либерал мен дәстүрлі қоғам деген сияқты солай жауап тастай беру. Әйелдерге қарсы жасалып жатқан бассыздықтар, зорлық-зомбылықтар жер-жерлерде бола тұра. Неге әйелдердің өзің секілді қыздардың дауысы естілмейді? Естілмейді. Немесе қоғам естімейді оларды. Мысалы, кеше сен шыққан кезде, сенің жаныңда ешкім болған жоқ. Тек қана өзің жұмыс істейтін феминита тобының бір-екі адамы болды. Журналистер, блогерлер болды. Басқа ешкім болған жоқ. Бұға дейін Алматыда өткен бірнеше дәл осы мақсаттағы жалғыз адамдық бекеттерде де дәл солай болды. Өзін білетін, танитын құрбылары келді. Журналистер болдық, болды. Басқа ешкім. Адамдар өтті кетті, тіптендей неге шығып жатсың, әйелдерге қандай қауіп төніп тұр деп қарапайым мандай. Қызығушылық жоқ па? Қызығушылық болған жоқ. Неге естімейді? Естімейміз. Әлде естігісі келмей ма? Естігісі келмейтін сияқты ұнайды адамдарға негізі. Осылай өздерінің күшті сезінуші, зорлық-зомбылықты мен осылай көрсетеді алам. Ешқандай жазамаған қолданылмайды. Бүкіл жерден прям жасылғандай не мемлекет айтып тұр ғой істе деп. Мен ешқандай саған жаза жоқ. 15 күн отырып шығасың. Штраф сала салам, бар үйіңе бар, ора бер. Себебі жасалып отқан заттың барлығы саяси түрде үлкен нәрсе ғой. Бірінші бізді жаңағы әйелді зат деп қабылдатып үйретеді. Жеке бір адам деп көрмейді. Мысалы, ер адамдар басқа ер адамдардан қорқатынын біз білеміз. Мысалы, келіп өздерінің бастықтары ұрсып, сен неге мынандай саңандайсың деп атқан кезде, оны барып ұруға талпынбайды ғой. Себебі ол ер адамды құрметтейді, әйелді зат санағандықтан ұрады. Психологиялық түрде деп айтайықшы. Содан кейін біз қоғам болып, оған бұл дұрыс емес деп айтқан жоқпыз, иә, осы соңғы бір 5 жылды айтпасақ, оған дейін айтып келген жоқ ол зат. Прям қатты түрде барлығы естейтіндей болып айтылып келген жоқ. Біз соны айтуды бастадық. Сол үшін ұнамай кеттік, иә? Феминистер мыналар бәлелер деп кетті. Содан кейін билікті айтып тұр. 2017 жылы жаңағы декриминализировать етті осы заңды. Иә, ұр, әкімшілік жаза қарастырамыз, штраф саламыз, бірақ білгеніңді жаса деді. Өлтірмесең болды. Иә, өлтірмейді. Ну, енді өлтірсең де бір 2 жыл отырып шығасың, дымда болмайды деген сияқты ше. Осындай бір қалай андай бір этапты түрде біз сондай қазір келген жағдайымызға келдік та. Енді феминистердің ашуы одан сайын көріп тұрсыз ғой, қандай болып кетті. Бұл жерде мынандай қызық нәрсе де, менің байқағаным, әйелдерге жасалып жатқан қылмыс әйелдердің қатысуымен болып жатыр да. Байқадың ба, соңғы кезде бір видеолар тарап кетті. Күйеуіне тоқал сыйлайды. Кәдімгідей коробкадан ашып, иә, күлкілі. Иә, күлкілі. Барлықтары күледі, жігіттер риза болады, қыздар күледі, әйелі де мәз. Тамада шоу дейді оны. Енді әрине оның барлығы шоу дегенмен, бұның өзі көрсеткіш дейсіз ғой. Соған қатысып отырған сыйлық болып шыққан тоқал да риза, сыйлық деп дайындаған бәйбіше де риза, онда отырған сан мыңдаған адам, қонақтар, оның ішінде әйелдер де, үлкен кісілер де, жаңағы дәстүрді бағалайтын, сыйлайтын ата, апа, әжелер де отыр. Бәрі норма. Енді бұл жерде бір надандық қой енді.
бірандай сауатсыздықтың үстіне келіп қосылған жаңағы діни ағым. Соны жаңағы дәріптеп келген жоқ па? Сен төрт әйел алуға құқылысың. Біз мұсылман мемлекетпіз деп те айтады. Біз мұсылман мемлекет емес біз. Біз зайырлы мемлекетпіз. Бүгінгі әңгімені қорытындылап, өзіңнің пікіріңді білгім келіп тұрды. Жалпы қазіргі қоғамда әйелдердің жағдайы қандай? Үміттенетін зат бар. Себебі енді уже шыдамайтындай бір андай шекке жеттік та. Өлтір батыр, ақшалай да бір қанап жатыр, на жақта жаңа харасментінде істеп жатыр, оқудан да бір шығарып жатыр, алып та қашып жатыр. Уже шегіне жеттік. Біз прям жететін жердің түбіне жеттік. Енді ол уже төменге түсетін уже ешқандай жер жоқ. Тек қана көтерілу керек та. Сол үшін үміт бар да. Әйелдер өздерінің уже біз я осы айтып жүрміз, ешкім білмейді деуі мүмкін, бірақ бір жерден естіп қалады бәрібір де. Оказывается, алып қашуға болмайды екен ғой деген сияқты. Бір сондай өздеріне қатысты болсын бірдеңе естіп, ойларын өзгертуі мүмкін де. Маңызды емес ол жаңа бізбен келіп маршқа қосылғаны да. Өзінің өмірінде, өзінің айналасында өзін мен адам екенмін ғой. Ешқандай да жаңа сыйлық емеспін, зат емеспін, жеке меншік емеспін, адам екенмін ғой деген түсініктің өзі қалыптасып жатыр деп ойлаймын біздің қоғамда. Әйелдердің арасында сол үміт береді. Бәрі, мысалы, феминизм деген бір атқа қарсы ғой әйтеуір. Жақсы атамай қойшы өзіңді феминистпін деп. Бірақ әйтеуір сен өзіңді жан-жағыңда өміріңді жақсартып жатқанның өзі, ол феминизмге сен қосып жатқан үлесің. Өзің айтқың келген затты айтып отсаң, сен феминизмге үлес қосып отсың деген сөз. Сондықтан, я үміт бар, қоғам өзгеріп жатыр. Заң қабылданса тіпті нұр үстіне нұр болар еді. Енді осындай үмітке толы жақсы нотада бүгінгі эпизодты аяқтайық. Ақторғын, өзің келіп уақыт бөлгеніңе көп-көп рахмет. Жаңағы соңғы акциядан кейін әрине қобалжып тұрғаның сезілді, дегенмен соған қарамастан келіп ойыңды жеткізгенің үшін көп рахмет. Рахмет сізге. Осымен қымбатты тыңдарман, бүгінгі эпизод тәмам. Оған қатысты қандай да бір сұрақтарыңыз, я пікірлеріңіз болса, біздің әлеуметтік желідегі парақшаларымызға тіркеліп, комментарий жазыңыздар, біз жауап беруге тырысамыз. Ал бүгінгі эпизодты дайындауға маған көмектескен аудиоредактор Елдар Құдайбергенов, келесі кездескенше, келесі эпизодқа дейін аман сау болайық.